Қайырлы күн, құрметті көрермендер, сіздермен бірге әдеттегідей дәрігер не айтады бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Салтанат Оңғар. Бүгінгі әңгімеміз қант диабеті ауруы төңірегінде өрбімек. Бұл ауру неден пайда болады, қалай емдеуге болады және қандай алғашқы көмектер көрсетеміз деген сұрақты біз бірінші санаттағы дәрігер эндокринолог Жанат Алданқызы Алданға жолдайтын боламыз. Қош келдіңіз. Сонымен Жанат Алданқызы, диабет ол қандай ауру? Қант диабеті дегеніміз бұл асқазан безіндегі, ұйқы безіндегі бета клеткаларының инсулиндерді аз мөлшерде бөлуінен және адам организміндегі зат алмасу түрлерінің айрықша қанның бұзылуынан пайда болатын ауру. Бұл қант диабеті өзі екі түрі бар. Қант диабетінің бірінші түрі, қант диабетінің екінші түрі. Қант диабетінің бірінші түрінде бұл әсіресе балалар, жасөспірімдер және 30 жасқа дейінгі адамдар ауырады. Бұлар өте ағымды, жеңіл түрі болмайды бұлардың. Бұлар ағымды түрде өтеді. Науқастарда шөлдеу, ауыз қуысының құрғауы, кіші дәретке жиі шығуы және тамаққа тәбеті ашылғанмен олар жүдейді, азады. Екінші қант диабетінің түрінде бұл 40 жастан бастап ауырады. Егде жастағы, кемал жастағы, кәрі жастағы адамдар ауырады бұл аурумен. Бұл ауруда да шөлдеу болады, кіші дәретке жиі шығу болады. Бұл екінші диабет түрінде шөлдеу болады, кіші дәретке жиі баруы, тез шаршақшытық, әлсіреу, міне осындай белгілері бар. Түсінікті, енді осы диабеттің неден пайда болатындығын айта кетсеңіз. Қант диабеті бұл 65%-ға жуығы бұл тұқым қуалаушылықтан пайда болады. Жаңа өзіміз айтып өткенде қант диабетінің бірінші түрінде бұл науқастарда бұл вирустық аурулардан кейін, тұмау, желшешек ауруларынан кейін, вирустық гепатиттен кейін жедел ағымды түрде өтеді. Балалардың бір жасқа дейін ана сүтін толық ембеуінен, сиыр сүтімен тамақтану қоректендуінің салдарынан болады. Және екінші типті диабеттерде бұл стресстік, күйзелістік жағдайлардан кейін, семіру артық салмақтың болуынан кейін болады, күйзеліске ұшыраған науқастарда және семіруден болады. Бұл міне осындай факторлардың әсерінен және әйел адамдарда 4 килограммнан ірі бала толған жағдайда әйел адамдарда қант диабеті болуы мүмкін. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз Сәуреш Айтуповаға осыдан 15 жыл бұрын қант диабетінің екінші түрі, яғни инсулинге тәуелді түрі диагнозы қойылған. Зейнеткердің айтуынша, ол ұлы жол апатына ұшырағаннан кейін күйзеліске түсіп, нәтижесінде қант диабетіне шалдыққан. Таңертең тұрып жаңағы шекерімді өлшеймін. Шекерімді өлшеймін, давлениемді өлшеймін, температурамды өлшеймін бәрін. Соның бәрін жаңа күнделікке жазып қоямын. Сосын қай уақытта көтерілді, қай уақытта түсті, соның бәрін. Ол күнделігімде жазулы тұр бәрінде. Таңертеңнен кешке дейін 4 рет, 5 рет өлшеймін шекерді. Тамаққа дейін, тамақтан кейін бәрін. Ол зат өзіме керек бәрінде. Ол қай уақытта шекерім көтерілді, қандай тамақ жегенде менің шекерім көтерілді. Соның бәрін қарап, жазып қоямын. Сосын екінші ол тамақты жемеймін. Зәуреш Айтупова шекер көтерілген жағдайда шаршаңқырайтынын, аузы күйіп қалатындығын, кіші дәретке жиі баратындығын айтады. Сондықтан ауруын асқындырмас үшін кейіпкеріміз дәрігердің бар нұсқауларын орындайды. Арнайы диета ұстанады. Ол 5 мезгіл тамақ ішіп, сүзбе, айранды үзбей пайдаланады. Зейнеткер дене жаттығуларына да сәмен береді. Өйткені ол дене шынықтырудың қандағы қант мөлшерін төмендететіндігін жақсы біледі. Таңертең сағат 6-да тұрамын. 6-да тұрып, жаңа бүкіл бір сағат бойы жүріп келем. Бізге жүгіруге болмайды, тек жүру керек. Инсулинімді істеп, дәрілерімді ішіп, одан кейін жарты сағат, 40 минуттан кейін барып тамақ ішем. Зәуреш Айтупова аяқ күтіміне де аса мән береді. Аяқтарымыз жаңағы неткен уақытта мына табан дейді ғой, табан жарылып кетеді. Өте сондай дұрыс сон. Өзім жаңағы әртүрлі кремдер жағамын, соның бәрін жаңағы неге жаңағы қырып, бәрін тазартып, жаңағы жарылмас үшін сосын аяғыма көбіне носки киіп жүремін. Себебі анау жарылмасын нетпесін деп соның бәрін. Енді боксын айтқан өзім үшін орындаймын. Дәрігер кейіпкеріміздің өзін өзі күтетіндігіне риза. Өйткені ауру асқынған жағдайда бауыр, бүйрек жеткіліксіздігіне, жүрек қан тамырлары ауруларына, есте сақтау, көру қабілеттерінің нашарлауына әкеп соқтырады. Сондай ақ аяқта сезімталдық жоғалғаннан кейін жаралар пайда болады. Ал тәуекел тобындағылар кімдер? Қант диабетін болатын факторлар, яғни тұқым қуалаушылық 65%-ға жуығы, вирустық аурулар, стресстік күйзелістер, артық салмақтың болуы, жүрек тамырларының ауруы, холестериннің
көтерілуі, бұл жағдайлар және артық салмақтанудан болатын осы факторлар. Және әйел адамдарда 4 килограммнан ірі салмақты бала туылған кезде бұл да қауіпті факторға жатады. Егер сіз тәуекел тобында болсаңыз, қандағы қант мөлшеріңізді жиі тексертіп тұрыңыз. Қалыпты жағдайда қант мөлшері 3,5-ден 5,5 миллимоль литрге дейін болу қажеттігін естеріңізге салуды жөн көрдік. Әлия Әбішқызы, Аманжол Айтмағанбетов, дәрігер не айтады бағдарламасы үшін. Бұл қант диабетімен кез келген адам кез келген уақытта ауырып қалуы мүмкін деген сөзді білдіретін болып тұр. Келесі Жанат Алданқызы, осы науқастың жағдайы дұрыс күтінбесе, кез келген жерде шаршап, шалдығып немесе бір жағдай болып қалуы мүмкін әлдеқалай деп жатамыз. Сондықтан да біз осы қала қонақтарынан, қала тұрғындарынан алғашқы көмекті көрсете аласыз ба? Осындай науқасқа деген сұрақты жолдаған болатынбыз. Ендеше бірінші тамашалап көрсек. Шекердің көп болуы қанның құрамында. Қандары бір өзінің нормасы бар, соны асып кетсе қан диабеті болады. Шекер ғой, шекер көп болады. Өзінің шекерім 7 болады. 7-ден жоғары болса, онда үлкен ауруға алады. Қант көп қолданғандықтан болады деп ойлаймын. Өзіміз ауырмағасын винкотет көрген жоқпын. Ауру емес, диабет деген ондай диагноз жоқ. Ол образ жизни деп айтады. Сол өзін қалай күнделікті ұстайды. Сол өмір бойы сонымен жүреді енді сол. Сонда диагноз алса, өзін өзі күтіп, басқа оның емі жоқ. Өзіңіз алғашқы көмекті біз қалай көрсетуіміз керек, не істеуіміз керек, сол жөнінде толығырақ тоқтала кетсеңіз. Қан диабетімен ауырған науқастарды, яғни айтқанда оларды біз диспансерлік есепке аламыз. Қандағы қанттың мөлшері 3,5 миллимолитрден 5,5 миллимолитрға дейін бұл қалыпты жағдайда ашқарында нормада болу керек. Бұл науқастарда бастап кезде диспансерлік есепке алынады, оларға барлық емнің бәрі тағайындалады, түсіндіріледі. Науқастар көп жағдайда осы дәрігерлік кеңеске сүйенбейді, яғни берілген қант түретін дәрілерді немесе инсулиндерді артық мөлшерде беріп қояды. Екіншіден тамақтануға майлы тәтті тамақтарды олар ашқарында болу үшін дұрыс дәрігерлік нені өздеріне қабылдай алмайды да науқастар, сосын олар ашығу болады. Бұндай жағдайда қандағы қантты мөлшері қалыпты жағдайдан төмен түсіп кетеді. Бұл кезде науқастарда бас айналу болады, тершендік болады, тамаққа тәбеттен ашылуы, дірілдеу болады, қалтырау, тіпті кейде естен танып құлап қалуы да болып жатады. Науқас қант диабеті анықталғаннан кейін оларға диабеттік паспорт деген кітапша не беріледі, жеке куәлік сияқты олардың қалталарында диабеттік кітапшасы болады. Ода ол науқастың аты жөні, қандай дәрі ішетіндігі, қан түсіретін және дәрігердің аты жөні жазылады. Бұл көрінген егерде өзіне өзі күтім жасай алса, ол дәрігерлер ескертеді, олардың қалтасында тәтті соратын конфет жүру керек. Ол науқастар уже қандағы қанттың мөлшері түсуін білген кезде, жаңа бас айналу, тершендік, әлсіздік, олар сол дәріні алып тәтті соратын конфетті алып сору керек, немесе оларда глюкометр болады, аспап қандағы қантты мөлшерін тексеретін. Егер де қандағы қантты мөлшер төмен түсіп кетсе, олар жаңа тәтті конфетті сору керек, балды жеу керек, немесе бір стакан шайға қантты салып ішу керек, тәтті сусын шырындар ішу керек. Бұл сол гипогликемиялық дейді, қандағы қантты мөлшерін түсіп кетуін гипогликемиялық жағдай дейді, міне осыдан құтқарады. Сондықтан бұл науқас егер де естен танып қалса, қалтасындағы диабетті кітапшасы арқылы анықтап, бұл науқасқа су беріліп, тәтті конфет салып қалтасына немесе шекермен шай берілу керек. Жанат Алданқызы, жаңа сюжеттен біз қант диабетіне шалдыққан науқастың емделу жолдарын, оның сұхбатын көрдік. Ал дәл қазір осы өзіңіз айта кетсеңіз, қандай емделу жолдары бар? Қант диабетімен ауыратын науқастарды диспансерлік есепке алынғаннан кейін ең бірінші диетотерапия, яғни айтқанда дұрыс тамақтану. Екінші шектелген дене шынықтырумен айналысу. Үшінші инсулинге тәуелді тұр болса, инсулиндік дозаны мөлшерлеп науқасқа беру немесе қант түсіретін түсіргіш дәрілерді беру. Осының ішінде диетотерапияға көңіл бөлсек, бұл қант диабетімен ауыратын адамдар жиі 5 рет 6 рет тамақтану керек.
яғни ертеңгі ас, түскі ас, кешкі ас, сонымен қоса олар инсулин алатын адамдарда күніге 5 рет инсулин алады. Сондықтан қысқа инсулин алғаннан кейін 2 сағаттан кейін олар тамақтану керек. Екінші тамақтану дейді. Ертеңгілік астан кейін, түскі астан кейін, екіншілік тамақтану, кешкі астан кейін, кешкі екіншілік тамақтану болады. Яғни бұларды тамақтану кезінде майлы тәтті тамақтарды алып тастау керек. Тәтті тамақтарды барлығы шекер, варенье, мед, бал, бұлардың бәрі тамақтан алынады. Манны ботқасы алынады, пісірілген, картошкеден пісірілген пюре алынып тасталынады. Бұларда қандағы қанттың мөлшерін бұлар жоғарылатады. Сондықтан бұлардың тамақтануы бірінші орында тұрады. Ал жеміс-жидектерден қанты көп. Банан, жүзім, қауын, бұлар мүлде жеуге болмайды. Бұл уже қант диабетімен ауыратын адамдарда бұл тамақтарды мүлде жеуге болмайды. Майлы тамақтардың ішінде оларға сары май, өсімдік майы, айран, сүт тамақтарының барлығы проценттік көрсеткіші аз болу керек. Ал жылқы майы, сиыр майы, қой майы бұлар мүлде болмайды. Бұл науқастарда қан тамырларының атеросклероздық жағдайын туғызады, яғни айтқанда қанда қантты мөлшерін көтереді, оларда асқынулар болады. Сондықтан бірінші орында диета терапия, дұрыс тамақтану қойылады. Екінші типті диабетте, егер де дұрыс тамақтанатын болса, диета арқылы толық қандағы қантты мөлшерін қалыпты жағдайда ұстап тұруға болады. Қант диабеті кезіндегі емдік тамақтану. Нан күніне 200 граммға дейін, көбінесе қара немесе арнайы диабетке арналғанын. Сорпа көбінесе көкөністен жасалған. Аздаған еттен дайындалған сорпалар немесе балық сорпасын аптасына 2 реттен артық қолданбау керек. Майсыз етті, құсты немесе балықты пісірілген немесе бұқтырылған түрде. Жармадан, бұршақтан, макарон өнімдерінен жасалған тағам мен гарнирді анда-санда аздаған мөлшерде пайдалануға болады. Бұл күндері нанды азайту керек. Картопты, қызылшаны, сәбізді күніне 200 граммнан артық қолданбау керек. Ал басқа көкөністерді және көк шөптерді шикі және пісірілген күйінде шектеусіз пайдалануға болады. Жұмыртқа күніне 1 данадан асырмау керек. Жеміс-жидектердің қышқыл және қышқыл тәтті сорттары күніне 200-300 грамм. Сүт дәрігердің рұқсатымен. Қышқыл сүт өнімдері күніне 1-2 стақан. Сүзбені қант диабетінде күн сайын күніне 100-200 граммға дейін қолдану керек. Көк және қара шай ішуге рұқсат. Сүтпен бірге қою емес кофе, томат шырыны, жеміс-жидектердің қышқыл түрлерінің шырынын ішуге болады. Рұқсат етілмейді. Иленген және қатпарлы қамырдан жасалған бұйымдар, торттар, қою, майлы сорпалар, жармадан, күріштен, кеспеден жасалған сүт сорпалар, еттің майлы түрлері, үйрек, қаз, қақтамалар, колбасалардың көбісі, балықтың майлы сорттары, қалбырланған майлы балықтар, уылдырық, ащы ірімшіктер, кілегейлер, тәтті сүзбелерден жасалған ірімшіктер, күріш, ұнтақ жармалар, макарон өнімдері, ащы және маринатталған көкөністер, жүзім, кепкен жүзім, банан, інжір, құрмалар, тосаптар, конфеттер, балмұздақ, жүзім және басқа да шырындар, газдалған сусындар мен лимонадтар, мал майы және тоң майлар, алкоголь ішімдіктер. Қант диабеті ауруы қазіргі таңда Қазақстанның нағыз індетіне айналды десек, қателеспеспіз. Бұл ауруға бала да шалдығуы мүмкін, жас та, арық та, толық та шалдыға береді дейді соңғы кезде дәрігерлер. Сонымен қатар соңғы статистикаға сүйенсек, соңғы осы жылдың өзінде Қазақстанда 259 мың адам осы қант диабетіне шалдыққан екен. Жанат Алданқызы, осы қант диабетінің алдын алу үшін қандай процедуралардан өту керек? Қазіргі таңда біздің Ақтөбеде қант диабетімен ауыратын науқастар саны 2015 жылдың бірінші қаңтарында статистикалыққа сүйенетін болсақ 9808 қант диабетімен ауыратын адамдар тіркелген. Оның ішінде 483 қант диабетінің бірінші түрімен. Оның ішінде 60 бала жасөспірімдер, ал 30 жас балалар тіркелген. Бұл қант диабетін алдын алу біз маңызды айтып кеттік. Қандай факторлар? Бұл тұқым қуалаушылық дедік. Міне осы тұқым қуалаушылық я әкесінде, я анасында бар адамдар, семіру, толықтау болса адамдарда, және холестерине, қанда холестеринінің көп мөлшерде болатын болса, бұл науқастар қандағы қантты мөлшерін емханаларда тексеріп тұру керек. Яғни алдын алу, бұл ауырмаған адамдар, осындай факторлары бар адамдар алдын алу керек. Ал қант диабетімен ауыратын адамдар, бұлардың өздерінде қандағы қантты мөлшерін қалыпты жағдайдан көтермеу керек. Бұл қандағы
ауырмаған науқас адамдарда қант диабетін алдын алу үшін олар егер де ол шағын болған жағдайда ғана бұл науқастар қандағы қанттың мөлшерін емханаларда айына бір рет анықтайды. Егер де бұндай шағым жоқ, бірақ семіру жаңағыдай қауіпті факторлер болса, олар айына бір рет қандағы қанттың мөлшерін анықтап тұру керек. Мемлекет тарапынан осы қант диабетімен ауыратын науқастарға бірнеше арнайы бағдарламалар жасалынған. Сонымен қатар білетінім, осы емханаларда диабет мектебі бар. Осы жөнінде толығырақ айта кетсеңіз. Бұл қант диабетімен ауырған науқастарда бұл диабет мектебі ол өте аса қажет. Олай дейтінім, ол науқастар бұл қант диабетімен ауырғаннан кейін де бұл өздерін толық түсіне алмайды. Яғни айтқанда, бұда ең бірінші орында тұратын тамақтану, яғни диетотерапия. Бұл диабеттік мектепте осы диетотерапияны сол әр науқастың өзіне кило калоражын есептеп береді. Яғни салмағы мен бойын есептеп, индекс жаңа дененің индекс массасын шығарады, сол науқасқа ас мәзірін дайындайды. Бір күндік ас мәзірін дайындайды. Сонымен қоса сол науқастың өзіне дене шынықтыру жаттығуларын үйретеді. Бұл инсулинді қалай салу керектігін, қант сұрғыш дәрілердің қалай ішілу керектігін, бұл өте керек нәрсе. Бұл әрбір қант диабетімен ауырған адамдар бұл диабеттік мектептен өтсе, олар өздерін, яғни айтқанда асқынуларды болдыртпауға, өздерін күтінуге, қандағы қанттың мөлшерін қалыпты жағдайда ұстап тұруға бұл бірме бір көмек. Тілшіміздің дайындаған диабет мектебі туралы сюжетті тамашалайық. Қала емханаларында 10 жылдан бері диабет мектебі жұмыс жасайды. Мұнда емделушілерге қант диабеті туралы толық ақпарат беріліп, онымен күресу жолдары көрсетіледі. Әр аурудың асқынуын болдырмау үйретіледі. Яғни қант диабетіне шалдыққан кез келген қала тұрғыны мектепке келіп кеңес алуға мүмкіндігі бар. Бүгінгі таңда мына жұмыс істеп жатқан қант диабеті денсаулық мектебінің маңызы өте зор. Бұл мектеп арқылы науқастардың өмірге деген көзқарастары жақсарады. Біздің емханада 310 адам тіркелген. Ол қант диабетінің екінші түрі. Жайнагүл Төлегенованың айтуынша, емделушілер арнайы кестеге сай дәріс тыңдауға келеді. Осылайша 15-18 адамнан жиналған топқа сабақ жүргізіледі. Мектеп қызметкерлері науқастардың психологиялық жағдайы да маңызды деп есептейді. Сондықтан психолог мамандар емделушілермен әңгімелесіп тренингтер жүргізеді. Психолог ретінде біздер олармен депрессияны шығару керек. Оларды біз жекеше болмаса топпен жұмыс жасауға шақырамыз. Оларды біздің мақсаттарымыз оларды күйзелістен шығару. Қант диабеті мектебінің жұмысына емделушілер дән риза. Олар апта сайын мектеп мамандарынан кеңес алып, дене жаттығуымен айналысу үшін келетіндіктерін айтады. Осында келіп біздер үйреніп отырғанымыз қалай тамақтану, мысалы түсінбегендерді мына қыздар түсіндіріп жауап береді, үйретеді біздерді. Бұрын енді адам енді ауырғанда келеміз, абылай келмейміз біз. Осындай мектептер болған жақсы ғой. Түсінбесең келіп докторлардан сұраймын, докторлар түсіндіреді. Дұрыс тамақ ішу, қандай тамақ ішу керек, қандай физиологиялық жасау керек деген сияқты. Сол артық жүк болмасын, ожирение болмасын деген сияқты ғой енді. Соның бәрін түсінбесек докторлар түсіндіреді. Көп нәрсе жазылып тұр, алдымызда оқимыз. Соның бәрі. Бұл қайғы ауру дейді. Бұл ауруға ұшыраған адамдар қайғырады. Бұл не болып кетті? Бұл не алған ауру? Ондай менде жоқ одығы деген сияқты. Содан не керек, бұл аурудың қайғы болғанмен жаңа диабет мектебіне барсын. Диабет мектебіне барған мезгілде енді біздің қазақ етті, майлы етті жеуді жақсы көреміз бәріміз де. Сондайларды жеуге болмайды деп енді ана диабет мектебі өте тамаша үйретеді. Қант диабеті мектебінің жұмыс кестесі әр емханада түрліше. Ал біз барған нөмірі бірінші қалалық емханада әр сәрсенбіде сағат 10:00-де, бейсенбі күндері сағат 12:00-де мектеп есігі келушілер үшін ашық. Әлия Әбішқызы, Аманжол Айтмағанбетов дәрігеріне айтады бағдарламасы үшін. Сонымен Жанат Алданқызы, біздің соңғы сұрағымыз, осы қант диабетімен ауыратын адамдар қандай сараптамалардан өтуі керек, және олар ақылы ма, ақысыз ба, қандай дәрілер беріледі, осы жөнінде айта кетсеңіз. Қант диабетімен ауыратын науқастарды бірінші диспансерлік есепке қабылдаймыз. Яғни олар инсулинді, қант сұрғыш дәрілерді емханалардан тегін алады.
және сонымен қатар олар инсулинге тәуелді түрінде, инсулин қант диабетінің бірінші тип түрінде олар глюкометрлік аппараттармен тегін қамтамасыз етіледі. Сонымен қатар олар емханаларда айына бір рет қандағы қантты мөлшерін тегін есеп тексеріп тұрады. Сонымен қатар гликоген гемоглобин деген сараптама бар. Бұл сараптама бізде қандағы қанттың мөлшерін соңғы 3 айда қаншалықты деңгейде жоғары болғандығын көрсетеді. Бұл асқынуларға әкеліп соқтыратын алдын алу үшін бірме-бір керек сараптама. Бұл қазір емханаларда тегін жүргізіледі. Бұны жылына 4 рет әр 3 ай сайын қарап тексеріп тұру керек. Бұл бізге науқастың қант диабетіне асқынуын болдырмауға және олардың дәрілік препараттарын алмастыруға немесе оларды емдеуге толық мүмкіндік береді. Сонымен дәрігер не айтады бағдарламасында бүгін бізде қонақта Алдан Жанат Алданқызы, бірінші санаттағы дәрігер эндокринолог болды. Сізге көптен көп рахмет. Сіздің берген кеңестеріңіз біздің көрермендерге көптен көп пайдасын тигізді деген үміттеміз. Өкінішке орай қант диабеті жылдан жылға артып келеді. Тіптен 500,000-ға жуық адам осы статистикадағы бар адамдардың қатарына қосылады десек өтірік айтпаймыз. Сондықтан да құрметті көрермендер, өзіміздің әлеуметтік өмірімізді спортпен шұғылданып және де дұрыс тамақтануға бет бұрайық. Келесі кездескенше амандықта болайық, ауырмайық, сау болайық.